Өкінішке орай, еліміздің бас қаласында эпидемиологиялық ахуал өршіп тұр. Елорда қауіпті індеттен қайтыс болғандар саны бойынша алдыңғы орында. Нұр-Сұлтанда індет жұқтырғандардың жалпы саны 5284 адамды құрады. 3248 науқас жазылып шықса, 63 адам осы індеттен көз жұмды. Әкім Алтай Көлгінов қалада коронавирусқа байланысты ахуал бұдан әрі өрши берсе, қосымша мыңға жуық орын дайындалып жатыр дейді. Әкімдік бұған елордадағы жоғары оқу орындарының жатақханаларын алмақ. Республикалық ұлттық ғылыми орталығында 240 орын аштық, оның 40 орны реанимация. Кардио орталықта 60-тан астам ауыр халдегі азаматтарға ол жерге де реанимация орнын аштық. Бірінші аурухана толықтай коронавирус стационарына ауыстырылды. Ол жердегі пациенттер басқа ауруханаларға жіберілді. Сонымен бірге, Рамада Плаза қонақ үйінде 500 орын ашылды. Ол жерде толыққанды қазір стационар жұмыс атқаруда. Оның 60-тан астам процент қазір науқастармен толтырылды. Және егер эпидемиологиялық жағдай арғарай өзгеретін болса, қосымша 1000-нан астам орынды ашуға біз әзірлендік. Сондай қосымша 200 жасанды тыныс алдыру аппараты мен оттегі концентратына арналған құрылғы 500 дефлометр мен қосымша 2 компьютер томографиясы сатып алынып жатқанын айтады ол. Нұр-Сұлтанда коронавирустың өршуі аздай, өкпесі қабынған науқастар саны да күн сайын артып жатыр. Тек маусым айында қала ауруханаларына өкпесі қабынған 1700 адам түскен. По городу Нұр-Сұлтан за июнь месяц зарегистрировано. Нұр-Сұлтан қаласы бойынша маусымда пневмония мен ауыратын науқастар 2,2 есеге көп тіркелді. Күн сайын 200-ге жуық, соңғы күндері 300 науқас өкпесі қабынып ауруханаға жатқызылып жатыр. Қисықованың айтуынша, пневмония мен ауырып жатқандардың қаншамасы үйінде ем алуда. Сондай-ақ, денсаулық сақтау басқармасының басшысы коронавирусты анықтауға арналған тестті еш қиындықсыз қаладағы 8 зертханада алдын ала жазылып тапсыруға болады деп сендіреді. Бүгінде барлық зертхана жұмыс істеп жатқан көрінеді. Алайда нұрсұлтандықтар ПТР тестті тапсыратын жерлердің жұмыс істемей тұрғанын айтып шағымдануда. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан.